2020 жылдың аяқталуына небәрі 2 ай уақыт қалды. Жыл соңы жақындағанда бір-біріне темекісін, сырасын, басқа да жаман әдеттерін тастау үшін бәстесетін достар өте көп. Айтқанын орындай алмай қалған жағдайда шашын тақырлап алып тастап, қолындағы ұялы телефонын, астындағы көлігін сыйлап жатқан достарды да көріп жүрміз. Тіпті бәстескенде бәске әйелін тікетін еркектер де жоқ емес. Бүгінгі бейне осы туралы болмақ. Сіздермен бірге мен Жұмабек, бейне YouTube арнасына қош келдіңіздер. Видео басталмас бұрын арнаға жазылып, қоңырау шаны басып қоюды ұмытпаңыздар. Достармен қалжыңдасып, ойнап күліп жүргенге не жетсін? Бірақ кейде шайтанның азғыруымен ойымызға арам пиғыл ойлар келуі әбден мүмкін. Сымбат, Алматы тұрғыны, күнделікті үй жұмысымен арпалысып жүретін азаматша. Ал күйеуі Марат болса, таң атқаннан кеш батқанға дейін жұмыста. Отбасымның қамы деп жүретін азаматтардың бірі десек жаңылыспаймыз. Ал Марат болса оның досы. Досы болғанда да ең жақын досы. Арасында үйіне келіп, тамақтанып тұратын әдеті бар. Дәулет темекіге әуес адам. Алғашқы Сымбатпен танысқан жылдары темекі мүлдем шекпейтін. Кейін ортасы өзгеріп, жаңа достарынан үйренген. Сол досының бірі Марат. Ол мектеп қабырғасынан бері темекіге әуес болған. 2 жыл бұрын Марат жаңа жылдың алдында Дәулетпен бәстесіп, темекісін тастаған көрінеді. Расымен де ол одан кейін темекіні қолына алмаған. Ал былтыр Марат досының темекісін қойдырмақ болып, екеуі бәстесіпті. Егер 3 ай ішінде темекіні тастамасаң, Сымбатпен бір түн өткізем деген көрінеді. Бастапқыда екеуі жаға ұстасып қалған. Марат көздегеннен қайтпай, әйелін көнемекен. Әрине, егер ол көнсе ғана, көнбесе қинамайын деген көрінеді. Ешқандай әйел күйеуі бола тұра өзге еркектің құшағына құламайды. Сымбат да өз еркімен берілмегенге ұқсайды. Марат күндізде, кешке де досын сұрап келгіштеп кетті. Күйеуі үйде болмаса да ас үйге кіріп, қандай тамақ дайындап жатырсың деп әңгімелесіп отырып алатын әдет шығарды. Күндердің бір күні Марат тағы да досының үйіне келеді. Ол кезде Сымбат үйде жалғыз. Балалар ата-әжесінің үйіне кеткен. Кешкі ас дайындап жатқан Сымбат ас үйге кірген Маратқа шай ұсынады. Ал Марат болса өзімен бірге сусын ала келген екен. Ойында ештеңе жоқ, салқын газды сусынды сіміріп алған Сымбат біртүрлі күйге түседі. Тәнін меңгере алмай бара жатқан Сымбатқа тап беріп, арам ойын жүзеге асырады. Марат көптен бері аңсап жүрген асылына жетті. Отырыс аяқталады. Кафеде тек Сымбат, Дәулет және де Марат. Мараттың әйелі емізулі баласы болғандықтан отырыстан ерте қайтып кеткен. Ішімдікке сылқия тойып алған Дәулет сыртқа шығып темекісін тұтатып, құшарлана көк түтінді жұтып отқан кезде жанына Марат келіп, тастаймын деген уәдең қайда? Бәстесуден жеңілгенді мойындайсың ба дегенде, жеңілдім, бірақ бәрібір көндіре алмайсың ғой деп Дәулет күлді. Марат әлде қашан көніп қойған деді. Бастапқыда Сымбат олардың не жайлы әңгімелесіп жатқанын түсінбегенге ұқсайды. Бірақ күйеуі досының мұрнын қанатып, төбелесіп жатқаннан кейін ғана сөздерін аңғарған. Зәуре күйеуімен ұрысып, керісіп, бір-бірін кінәлап, ырың-жырыңмен 3 ай уақыт өтеді. Қоқыс шелегінен тауып алған тәнді қоздыратын дәрінің қағасын Сымбат сақтап қойған болатын. Оны күйеуіне көрсетіп, 5 минутта есін білмегенін және дәрменсіз күйін пайдаланғанын айтып ақталған. Жылап, айыпты екенін мойындаған. Осы жайттан кейін Сымбат күйеуімен заңды түрде ажыраспаса да бөлек тұрады. Соған қарағанда күйеуінің кешіретініне сеніммен қарайтын секілді. Ал сіздер кешірер медіңіз? Төменге өз жауабыңызды жазып кетіңіз. Арнаға тіркеліп, лайк басып, қолдау көрсетуді ұмытпайық. Аман болайық.